Хош ис сіздің арманшыл, не реалист, жұмсақ, не қатал екеніңізді алыстан аға айтып тұрады. Мамандар флакондағы истің өзін ондаған түрге бөлет. Ал ел ішінде кеңнен қолданылатын түрлері тағы бар. Ол біріншіден цитруслық отбасы, оған қосылатын қосымшалар ол цитрус, лайм, апельсин, гүлді отбасы, оған әртүрлі гүлдер, раушан гүлі, жасмин, лаванда, әртүрлі ақ гүлдер қосылады. Шығыс отбасы, оған цитруспен және дәмдеушілер қосылады. Бұдан бөлек шипырлы теңіз есі секілді түрлері бар. Гүлді әтір сызылған бойжеткенге көбірек жарасса 35-40 жастан асқандар классиканы таңдасын. Ал цитрусты иіс нағыз оптимистерге арналған. Бұдан бөлек иістердің өзіне жарасса нотасы да бар. Парфюмнің пирамидасы бар. Олар үш кезеңге бөлінеді. Бастапқы, орташа және қалдық дейді. Бастапқы ноталар олар тез тарайды. 1-2 минутаның арасында. Негізгі ноталар олар орташа ноталар. Олар 15-30 минутаның арасында ашылады. Дәл осы нотадағы аккордтар денеде 10 сағатқа дейін сақталады. Сондықтан исті таңдауда асықпаңыз. Оны арнайы қағазға сүйіп, искеумен шектелмеңіз. Бірнеше минут жүріп күтіңіз. Өздеріңіз білетінде кез келген иіссу дүкенінде осындай кофе тұрады. Ал шын мәнісінде олар сізге бар жоғы 30-40 пайыз ғана көмектеседі. Сондықтан бір иістен екінші иіске ауысып таңдау жасағанда міндетті түрде таза ауаға шығыңыз. Иіс рецепторлары таңертеңнен түскі 1-2-ге дейін тым белсенді әрі жақсы жұмыс істейді. Сондықтан таңдау жасауға ең қолайлы уақыт осы. Әр әтірді бір сеуіп шатасуға тағы болмайды. Негізі, мен осында бутик магазинға келгенде 5 иістен артық таңдауға болмайды. Өйткені одан көп таңдасаң шатасып кетесіз. Бір исті бір 15-20 минут жүріп, денеге сеуіп көру керек. Солай таңдау керек, асықпай, мәнерлеп дегенде. Қымбат баға мен бренд сізге жарасымды иіссудың кепілі емес. Сондықтан ештеңеге қарамай өзіңізге ұнайтын әтірді іздеңіз. Ол сізге сөзсіз сенім береді.